Қатысушының Елбасы медалі жеке кабинетінде жұмыс істеуіне арналған нұсқаулығы. Құпия сөзді қалпына келтіру. Құпия сөзді қалпына келтіру үшін medal.elbasyacademy.kz сайтына өтіп, «Жеке кабинет» батырмасын басу керек. Әрі қарай «Құпия сөзді ұмыттыңыз ба?» түймесін басыңыз. Осыдан кейін тіркеу кезінде пайдаланылған электрондық поштаны енгізіп, суретте көрсетілген кодты енгізіңіз. Содан кейін «Қалпына келтіру» түймесін басасыз. Жаңа құпия сөз сізге тіркеу профилінде көрсетілген телефон нөміріне СМС хабарлама арқылы жіберіледі. Әрі қарай жаңа құпия сөзді пайдаланып, жеке кабинетке кіре аласыз. Қаласаңыз, жеке кабинеттің баптаулар бөлімінде құпия сөзді өзгерте аласыз. Егер сіз тіркеу кезінде көрсетілген электрондық поштаны еске түсіре алмасаңыз немесе СМС келетін құрылғыға қолжетімділік болмаса, сізге medal_support elbasyacademy.kz поштасына техникалық қолдау қызметіне хат жазу керек.